Армысыз телекөрермен, ауылдағы ардақты ағайын, қаладағы қадірлі қауым, Ақжайық арнасында ақпаратты сазды күн шуақ бағдарламасы өзінің эфирін бастайды. Бүгін ерекше күн, күндердің төресі жұма. Дәл осы күні қылған амалдарыңыз, тілектеріңіз қабыл болсын. Баршаға жайдары көңіл күй тілейміз. Құлағымыз тек жағымды жаңалықтарды естіп, тек жақсылықты көре білейік, қымбатты көрермен. Әдеттегідей хабардың басын әуезді әнмен бастаймыз, кейін студиямызға келген қадірлі қонақпен танысатын боламыз. Арнадан алыстамаңыздар. Алдына жаңа ғана жайғасқан көрермендер болса, қайырлы күн. Ақжайық арнасында ақпаратты сазды күн шуақ бағдарламасы өзінің эфирін жалғастырады. Қымбатты көрермен, бүгін біз жақсы өнер жігіт ырысы тақырыбында сөз етпекпіз. Ал бағдарламамыздың қонағы осы тақырыпты аша түсетін, өзінің шығармашылығымен таныстыра түсетін Райымбек Саматов есімді жас ақын. Райымбек, қош келдіңіз. Күн шуақтың студиясында отырмыз. Міне, көңіл күйіңіз қалай? Көңіл күй өте тамаша. Мына жаздың жайма шуақ мезгілінде осы сіздердің арналарыңызға келіп қонақ болып жатырғаныма өте қуаныштымын.
Енді қымбатты көрермен Райымбек бүгін бізге тегін келіп отырған жоқ. Әрине, өзінің сүйінші хабарымен, себебі Райымбек Саматовтың жуырда өзінің төл кітабы жарық көрді. Көңілдің күзі атауымен, дұрыс қой, а? Міне, үстел үстінде тұр бірнеше данасы, сондай-ақ қолында да кітабын қазір ала отырып Райымбек таныстыратын болады алдағы уақытта. Экраннан алыстамаңыздар, қоятын сұрақтарыңыз, жолдайтын тілектеріңіз болса мархабат 28 58 69 нөміріне қоңырау шалып 8 37 264 15 нөмірінің WhatsApp желісі сіздер үшін жұмыс жасайды. Қымбатты көрермен, сондықтан бүгінгі біздің қонағымызға сұрақ қоя отырыңыздар. Біздің әңгімемізге қосыла отырыңыздар демекпіз. Райымбек, енді ақындар қазір көп қой, әркімнің өзінің ерекшелігі бар, өзінің жанына жақын жанры бар демекші, иә? Ең алдымен осы ақындық өнерге келуіңмен танысайықшы біз. Аха. Енді біздер өзімді таныстыра кетсем, жалпы тұратын жерім Қазталов ауданы Киелі, Болашақ ауылында өркенде өстік. Яғни біздер өнерді де, осы шығармашылық жолды да, өлең шығаруды да сол мекеннен бастадық. Яғни бізге ең бірінші шабыт сыйлаған мекенді сол туған жеріміз болып есептеледі. Ең алғашқы жырыңыз туған жерге арналды ма? Ең алғашқы жырым... Қай тақырып еді, есіңізде ме? Отан тақырыбына. Яғни Астана деп шығардым. Әлі есімде. Яғни бұл кітапқа енді ол өлең. Біздер сол 13 жасымызда бастап өлең шығара бастадық. Яғни ол кезде бір жырдың да, бір көңілдің де тазалығы, яғни өзіміздің елімізге, жерімізге арнап, бас қаламыз ол уақытта Астана деп шығарып бастадық. 13 жасыңызда, иә? 13 жасымда. Шел жаста бастаған екенсіз алғашқа. Одан кейін, яғни туған жер, ауыл, әке, ана туралы қозғап, одан кейін кішкене лирикаға бет бұрып, жарыстарға қатысып, мектепшілік қоғамдық шараларға қатысып бастадық. Енді айта кететін болсақ, жалпы әр өнер адамы, әнші де болсын, ақын да болсын, күйші де болсын, мына халыққа сол нәрсені арнап жатқасын жерде халыққа беретін бір уақыт аралығында есебі болады деп білем. Яғни мен 13 жасымда өлең шығарып бастасам, 20 жасымда сол бір өнеріме есеп берейін деп, халықта оқысын, көпшілік қауымға жол тартсын деп, биыл осы өлеңдер жинағымды шығаруды жөн көрдім. Яғни бұл мен осынау жылдар аралығына қойған белгім болып, тамбам болып есептеледі. Алдыңызға мақсат қойдыңыз, иә, әуелі? Кітап шығарамын қалайда деп, иә? Енді 20 жаста бір кітаптың иесі болып отырсыз, қуаныштымыз. Енді бұл шығармашылық жолыңыздағы алғашқы жетістігіңіз. Бұған дейін шығармашылық кеш беріп көрдіңіз бе? Шағын болсын. Шығармашылық кеш осы Орал қаласында жастар мәдениет үйінде осыдан бір жыл бұрын, яғни 2019 жылы 19 сәуірде шығармашылық кешімізді бердік. Яғни шағын кеш болды. Бір өлең сүйген қауымға осы бір ақжайық өнеріне өзімізді таныстырайық, көрсетейік деген бағытта бір кеш бердік. Жарқ етер бір сәулемін деген атпен. Осыдан бір жыл бұрын. Жақсы, енді қазақ поэзиясына бір сәуле болып еніп жарқырай түскіңіз келеді, иә? Мақсатыңыз да осы жыр жолында жүйрік болу. Қателесіп тұрған жоқпын ғой. Енді қай адамның болмасын қанат қағуға көмектесетін ұстазы болары анық. Сіз кімге қарыздарсыз? Мен әрине ең бірінші қарыздармын. Мектепте әліппені үйретіп, сауатымды ашып, әріп үйреткен ұстазыма, Сара Зайдоллақызына, яғни мектептегі ұстаздардың бәріне де ең бірінші қарыздар боламыз. Осындай жетістікке жетсек, әуелі Алла, одан кейін ата-анамыз, одан кейін мына өнерді сүйрейтін, алға тартатын, қолдайтын буын болады. Яғни жетекшім бар, Бауыржан Мендешұлы деген. Сол кісіге мына мектеп кезінде қалаға келгенге дейін қолдап, түрлі жарыстарға, байқауларға барып,
осына бір қарайып қалмауымызға бір септігін тигізген. Одан кейін осы қалаға келгелі, яғни университеттің қабырғасында оқи бастағалы мені өзінің мектебіне осы бақ берен ақындар мектебіне тартып, яғни білмейтінімізді үйретіп, білгенімізді қолдап, қолпаштап жүрген ақын ағамыз жайық жұртшылығы жақсы біледі. Талап Таймасұлы, ол кісіге үлкен бір алғысымды айтам. Яғни осы эфирді көріп отырса, мен осы кісінің барлығына қарыздарым. Мені қай оқырман оқиды, қай оқырман өлеңімді сыйлайды, жатқа біледі. Мен сол кісілердің бәріне ризашылығымды білдіріп, рахметімді айтам. Енді оқырманды баурап алу оңай емес, иә? Әрине. Оның үстіне қазіргі заманда себебі қазір таланттар өте көп шығып жатыр. Оның өзі, оның бірі де сізсіз, қанат қағып келе жатырсыз. Енді өлеңдеріңіздің көбі қай тақырыпта? Өлеңдерінің көбі енді қазір ақындардың басым көпшілігі лирикаға арнайды. Бізде сол кезінде Мұқағалиды жаттап өскеннен кейін бізде сол лирика тақырыбында көбірек жазамыз. Енді жаңа өзіңіз айтып өткендей қазір Аллаға шүкір қазақ халқында ақын көп. Өнерлі жастары көп, таланттары көп. Яғни сол тай құлым болып шабысу таланттардың ішінде менде бір оза шығып, кітап шығарып жатырсам ол үшін, ол мен үшін де үлкен бақыт. Негізі біздер сөздің барысында ақын деп айтып жатамыз. Солай белгі беріп, атау беріп жатамыз. Дегенмен де негізі ақынның құндылығы, егер кімде-кім ақынмын деп айтатын болса, оның өлеңі бір түгелдей бір ауыл жатқа білетін болса, түгелдей мына қазақ халқының аузынан түспей жүрген болса, кезіндегі Мұқағали, Абайлар секілді бір қоғамнан өзінің бір орнын табатын болса, ол кісіні ақын деуге болады. Енді біздер сол жолға беттеп жатқан жас буынбыз деп айта аламын. Енді жаңа өзіңіз атап кеткен дәрежеге жету үшін әрине еңбек керек сөзсіз. Соның алғашқы талпыныс ретінде осы кітапты шығаруды жөн көрдіңіз, солай ғой. Бұл кітаптың жалпы қанша уақытта жүзеге асты? Кітапқа тоқталайықшы, енді қолыңызда ұстап отырсыз, оқырманға қазір көрермендерге көрсетуге болады. Алғы жағын өзіңіз ұстап, енді міндетті түрде кітап болған соң оның ішіне алғы сөзі жазылады, берілетін бағасы болады, сіз туралы мәлімет болады, сөзсіз өлеңдеріңіз тізбектеледі. Қолдау кімдерден болды? Біздер бұл кітапты наурыз айында шығарамыз деп жоспарлап бастадық. Яғни көп түкірсе көлі болады дейді, жалғыз орман ағаш болмайды дейді. Бұл кітаптың айналасында біраз адам еңбегі төгілді. Оның ішінде жаңа редактор бар, корректор бар, банадай қаржылық көмек ететін адамдар да бар. Ол кісілерін енді атын атап түсін түстемей ақ қояйын. Ол кісілер өздері білгенін көп қаламайды. Нақты қаржыны өзің жұмсадың, солай ғой? Әрине. Мысалы енді біздер кітапты өзіміздің атымыздан шығаратын болғасын жерде қазір енді мынандай қазақ халқына індет келіп жатырған кезде көп ешкімді мазаламай, көп ешкімнің есігін қақпай өзіміз шығаруға, өзіміздің яғни қалтамыздан қаражат жұмсауға тура келді. Кітап мына Астана қаласында, Нұрсұлтан қаласында қаламгер баспасынан шығарды. Құралай Омар ханым редакторымен. Алғы сөзін жазған мына семейлік жазушы ағамыз Қуат Қиықбай деген. Ол кісіге, ол кісі де жазушы, түрлі кітаптары бар. Көктемдегі көлеңке, Бейуақыт деген. Шабыт, халықаралық Шабыт фестивалінің гран-при иегері, Семсер әдеби сыйлығының гран-при иегері. Сол кісіге алғы сөзін жазуға ұсыныс тастап, ол кісі қолдай кетіп, өлеңдерімізді оқып, көріп, бір ауыз сөз менде жазайын, қолдайын деп бастама көтерді. Неліктен көңілдің күзі деп атадыңыз кітаптың атын? Негізі төрт мезгілдің ішінде өзіме қатты ұнайтыны күз. Яғни сонау бір қою сары бояуы менде өң беріп тұратыны,
Енді көңілдің күзі деген ол бір қайғы мұңды елестетуі мүмкін. Бірақ өз басым күліп тұрсам көңілін жаза алмайтын ақымын. Бір құбылмалы, сондай бір мінез керек. Айналамнан сол нәрсені іздеймін. Енді көп ешкім біле бермес, бірақ та бір ақынның басында күніне 10 рет күз, 10 рет жаз болуы мүмкін. Ол енді ақынның қиялына, шабытына байланысты, көңіліне байланысты. Енді бәлендей бір осыған байланысты ала салдым дейтін себебі жоқ. Яғни осы тақырып өзіме ұнады. Күз мезгілді өзіме ұнайтын болғасын жерде. Өзімді негізі өмірде көп көңілді жүрмеймін. Айналамдағы адамдардың айтуы бойынша. Сондықтан да... Үнемі ойда жүретін болып тұрсыз ғой. Енді абай айтпақшы, ойлы адамға бұл жалғанда қызық жоқ деп. Көбіне сол ой үстінде жүреміз. Себебі ақын адамға ойламауға болмайды. Серпіліс керек. Сол себепті де өлеңіме байланысты көңілдің күзі деген. Соған орай көңілдің күзі деп қойды атауын. Көрерменнен сұрақ келіп түсіп жатыр. Сәлеметсіздер ме, қайырлы күн. Қазіргі таңда Райымбек қандай өлеңдер жазып жүр екен дейді. Қазіргі таңда біздер енді біраз уақыттан бері ауылды маңайындамыз, ауылдамыз яғни. Қазіргі таңда енді адам қай жерде ғұмыр кешсе, қай жерде көбірек жүрсе, сол жерге байланысты өзін ойын жеткізеді өлеңмен. Сол жайлы болады өлеңдердің көбі де. Бізде енді ауылда болғасын жерде ауылдың түні, түн жайлы, ауылда жатып аңсап шығарған қалаға барсам деген өлеңдер, соңғыда шыққан өлеңдер, көктемім алдамаса деген, қоштасудың келмей қалсын кемесі деген тақырыптарда. Яғни бір 4-5 ай ішінде жазылған өлеңдердің негізгі топтамасы осы. Жақсы. Қымбатты көрермен, бізге хабарласуды ұмытпаңыздар. Жаңағы көрерменіміз секілді сауалдарыңызды жолдап, тілектеріңізді жіберуге болады. Қазір біз шағын үзіліс жасап, бейнебаянға кезек береміз. Әуезді ән тыңдап алайық. Кейін Райымбектің де жырын тыңдайтын боламыз. Сондықтан бізбен бірге болыңыздар.
Бәрекелді, қымбатты көрермен, хабарымызды жалғастырамыз. Бүгін бізде студияда қонақта жас ақын Райымбек Саматов. Шығармашылығы туралы әңгіме өрбітіп отырмыз. Енді Райымбек жаңа ғана өзіміздің жастарға арналған керемет көңілден тыңдадыңыз ғой, иә? Осы секілді немесе өзге де жанрға әндерге сөз жазу жоспарда бар ма? Сазгерлермен байланыс жасау? Жоспарда бар. Ол бір жағынан орындалып жатырғанда нәрселер, дүниелер, яғни қазір атап өтетін болсақ, Бауыржан Мендеш деген жерлес, әнші ағамыз бар. Ол кісімен де бір екі өлеңнің әнін басын қайтарып қойғанбыз. Екі өлең жазды. Яғни барымда сен, жанымды тербе деген секілді әндер. Сөзінің авторы сіз? Авторы мен. Бәрекелді. Және де осы Астана, Нұрсұлтан қаласында қазір жұмыс жасап жатырған сол өнердегі мына домбырашы, әнші ағамыз бар. Архат Стамғазы деген. Ол кісімен де шығармашылық байланыстамыз. Осы Алла қаласа бір ән жақын арада шығады. Және де мына сыр өнері түгелдей білетін осынау қазақ эстрадасына танымал мына Төреғали Төреәлі, Нұрболат Абдуллин, Қуандар Рахым секілді әншілерге ән жазып жүрген Үкітай Ерниязов дейтін сазгер ағамыз бар. Ол кісі де менің бір өлеңіме ән жазып қазір жұмыс жасап жатыр. Яғни ол да бір жақын арада шығатын әндерінің бірі болады. Иә, шығармашылық жаңалықтар болып қалуы мүмкін. Алдағы уақытта Райымбек сізге арналған тілектер келіп жатыр екен. Оқиу дейін сәлеметсіздер мен батырлама керемет өтуде Райымбекке сәттілік тілейміз. Группамыздың мақтанышы ретінде санаймыз. Жарайсың, сәлеммен группаластарың дейді. Сондай ақ армысыздар, Райымбек аға биік белестерден көріне беріңіз, халықтың мақтауына бөлене беріңіз. Игі тілекпен ініңіз Саян деп жолдапты. Енді бір көрерменіміз өзінің шығармашылығынан бір өлең оқып берсе деп өтінішін білдіріпті. Менің сұрағым менің сәйкес келеді екен. Ендеше сізге кезек берейік. Қандай жыр оқып бересіз? Енді қазір сөз барысында айтып өткендей кітабымыздың атауы да көңілдің гүзі. Мына оқырман қауым осы эфирді көріп отырған халайық ойлап жатырған шығар. Ол да бір тосын, яғни не үшін олай қойды деген сияқты сауалдар туып жатырған шығар. Түсінік туылу үшін мен сол бір көңілдің үзі деген өлеңімді оқи кетейін. 2018 жылы жарыққа шыққан екен. Көңілдің күзі қақсатты әбден. Іздеймін үздіксіз жаныма жәрдем, іштей жүрегім ызалы күзге, азулық кетті ақындық халден. Болмайды білем, уақытсыз ғалам, болады бірақ бақытсыз адам. Шартарап күзден шабыт іздейді, күз келсе мен ақ шабытсыз ғалам. Құстарда көктен шуақ табады, қажетсіз жандар жырақ барады. Жақпенен тілдің ұрысын естіп жүрек бүлдіршін жылап қалады. Көзім көргенді көңіл тоқып ал. Қарға ғұмырлы көп қой тотылар, біз жоқта кейін солар ақындар, біздің өлеңдер сонда оқылар. Бәрекелді. Тағы бір жырмен жалғап жіберсек, жаныңызға жақыны. Яғни сиясы кеппеген жырлардың бірі мүмкін емес деген атауымен шыққан өлең. Не мүмкін емес екен білейік? Мүмкін және мүмкін емес. Басымдағы қырықтау, қиялымды мүмкін емес құрықтау, уақытымды мүмкін емес тоқтату, бірақ мүмкін. Бар Құдайдан қорықпау, бірақ мүмкін. Арсыздарды ұлықтау, өлілерді мүмкін емес тірілту. О, дүние-ай, шеберсінау дегенмен тірі өлік мүсіндерді шығыптау. Мүмкін емес, білсем егер, өткенінді қайтару,
Ölgeninde mümkün emes aytalu, ajalında mümkün emes toytaru, bırak mümkün. Aytkan sözde kaytalu, bırak mümkün. Alam şarmen aytanu, satıp alu mümkün emes omurdu, sel baktıka sanan kızıp masaysan, sebedige bakılına saytan u, mümkün emes. Көл тауысып, тауларды да көшіру, көкті жерге мүмкін емес түсіру, қара тасты мүмкін емес пісіру, бірақ мүмкін қайғыдан тез ісіну, бірақ мүмкін тілсіздерді түсіну, шаттығыңды мүмкін емес жасыру, шапанына сыймай кетсен қопонай, шарықтаған беделіңді түсіру, мүмкін емес. Бұл ғасырда пайғамбарлар туылса, періштелер мүмкін емес қуылса, бар күнәміз сумен бірге жуылса, бірақ мүмкін шардай әлем қырылса, бірақ мүмкін тозақ бізді қуырса, қиындықта мүмкін емес тығылу, Құдай өзі тындырады таңғылма, жерге тығып жерден өзі суырса, мүмкін емес жабық жартас, ашылады құшақтар, қонбай ұшқан мүмкін емес құшақтар, қараймауы мүмкін емес тұсақтар, бірақ мүмкін үлкейеді ұсақтар, бірақ мүмкін қысқарады ұзақтар, күн түймеуі мүмкін емес бетіне иманыңды жүрекке жи, себебі дұға менен шешіледі тұзақтар, мүмкін емес, және мүмкін барлығы да бір кіндік, о өмір ай өте шықса бір күндік, адам болып туғалы біз іркілдік, көңілімде әлі басым шіркіндік, адамда мол мүмкіндік бар, соның бірі өмір дейтін мүмкіндік. Бәрекелді. Қошеметтеп қояйын, енді менімен қоса экранның ар жағында көріп отырған көрермендер де қошеметтеп отырғаны анық, әсіресе танитын жандар, сіздің жақын жанашырларыңыз дегендей. Енді қолдау дегеннен шығады. Осы жырларыңызды алғаш жазған кезде бір түзету жұмысын күтіп, немесе аға менің жырымды қарап беріңізші, қалай болады екен сияқты мәселелерге тоқталайықшы, кіммен ақылдасасыз? Енді көбіне дос жарандар бар, яғни осы өлеңнің майталмандары, аға буына ақын ағаларымыз бар, әпкелеріміз бар, жаңағыдай тіл жанашырлары бар. Біріншіден енді өлеңді жақсы білетін ақыннан артық жақсы ешкім білмейді. Біріншіден ақын ағаларымызға жолдаймыз. Банағыдай енді өнерімізде ақын ағалар бар, жанашыр ағалар бар. Көбіне банағыдай сәті түсіп жатса, қуат қиықпай ағама да жіберіп қоямын. Енді алғыс сөзін жазғаннан кейін сіздің жақсы байланыста екендігіңіз айқын болып отыр. Енді қуат қиықпай жазушы. Сіз ақынсыз, иә? Екеуі енді екі бөлек дүние ғой. Әңгіме жазатын немесе осы жазушылыққа бейіміңіз бар ма? Негізі жазушылыққа көп аса қатты көңіл бөлмеймін. Ойымда да жүрген нәрсе емес. Бірақ та енді ойды жеткізу, бір азын шоғын сөйлем ұрау, мақала жағынан болсын, ой пікірі білдіру болса, қарапайым эссе жазу болса, қолымыздан келеді. Қолымыздан келеді, бірақ та жазушылықпен айналысу қазіргі таңда ойда жоқ. Сіз бір өлеңіңізді бір ауқымды тақырыпта қамтитын шығарма еткіңіз келеді, иә? Осы бір әр өлеңнен мағына сезіліп тұру керек, иә? Оқырман, қазір енді оқырманның сұранысын, талғамын білесіз, өте биік. Әрине. Олардың көңілінен шығу үшін тағы қандай жұмыстар жүргізілмек шалда уақытта? Оқырманның қазір... Бәлкім қазіргі мына қоғамдағы актуалды мәселелерге қатысты жырлар шығару керек шығар. Қалай ойлайсыз? Әрине. Қазір енді... Не қынжылтады сізді қазіргі заманда? Оқырман дегенде қазір ойлайым, бір өлеңнің оқырманы болуы мүмкін. Бір шығарманың оқырманы болуы мүмкін. Бірақ түгелдей бір ақынға беріліп, түгелдей бір кітапты жаңа іздеп жүріп оқитын оқырман қауым бар да шығар. Табу қиын, иә? Бірақ табу қиын. Мысалы, мына Ақтөбе өңірінде, Шалқар өңірінде Қайнар Алагөзов дейтін ақын ағамыз бар. Ол кісі
жана ауыл жайлы эки ауыз сөзү бар. Ауылдан адам көшкен мен, адамнан ауыл көшпейді деп. Сол өлеңді күллі қазақ атқа білуі мүмкін. Мына Жымпиты өңірінде Бауыржан Шермердин дейтін ағамыз бар. Қалаға хат деген өлеңі бар. Ауыл солай биікте қалу керек. Ауылға ерінбестен бару керек. Адамның кіндік қаны тамған жерге маңдайын терісі таму керек. Яғни сол жерде де көп іздеп жүр оқиды. Бірақ та өкінішке орай бұрын. Ерекше есте қалатын шумақтар, иә? Шумақтар. Яғни ұмытылмайды, өлмейтін шумақтар. Былай айтқанда ақынды ақын қалатын бір кітап емес ол. Бір тереңнен алып келген бір ауыл жайлы, мына қоғамда болып жатырған өзгерістер жайлы, басты тақырыптар жайлы қозғаған бір ауыз сөз ғой негізі. Бір ғана сөз ақынды ақын қылуы мүмкін. Яғни қазір сұранысқа ие мына қоғамның назарында жүрген ақындар негізі сол мына Бауыржан ағаларымыз ғой. Қандай өлең шығарса да негізі ол кісі өзінің бағытын тапқан ақын ғой. Айтыскер ақын. Енді міндетті түрде үлгі тұтатын тұлға болады, иә, қай салада болмасын. Әрине. Сіз осы қазақ поэзиясынан, қазіргі қазақ поэзиясы болсын, бағзы қазақ поэзиясы болсын, кімнің өлеңдерін сүйесіз, кімді жастана оқисыз? Мен де сол бана оқырмандардың қатарындамын. Яғни бір адамды толықтай оқымауға тырысам. Себебі көшірме болып кетуі мүмкін. Негізі ақынға ең қауіпті нәрсе сол. Біреудің көшірмесі болу, иә? Көшірмесі болып кетуі мүмкін, еліктеп кетуі мүмкін. Яғни ойда ол нәрсе қалып қалуы мүмкін. Сондықтан да мен негізі сүйіп оқитын ақындарым Маралтай Райымбеков, Мирас Асан, Қалқаман Сарин, Қайнар Алагөз деген секілді ақындарды оқиым. Және де мына жас буын бар, осы сыр өнерінде Ақжол Түменбай деген. Сол ағамды да жиі оқуға тырысам. Яғни барлығын оқиым десем де болады. Бірақ мен үшін ең бір енді жақсы ақын, сүйікті ақын ол бала кезден оқу өскен Мұқағали Мақатай. Ол кісіге жететін. Алғаш сол жанның шығармаларымен сусында өскеннен кейін әрине қымбат болып қалады. Райымбек, тағы бір хабарлама бар екен. Қайырлы күн, Райымбектің шығармашылық жолына табыс тілеймін. Оқырмандарының саны көбейіп, жарып шығар ақын болсын деп жолдапты. Енді қазіргі таңда сіз студентсіз. Солай ғой. Енді алдағы уақытта да онлайн өтеді. Сабақ жаға қалай, ақсап қалмай ма? Негізі пәндік бағаларыңыз көңіліңізге қона ма, өзіңізге ұнай ма? Негізі сол жағы қиындау болып кетті. Жалғыз маған емес, барша студенттерге. Себебі ол көзбен көріп, қасыңнан. Иә, онлайн форматтың әрине жүрі бөлек. Менің сұрағым сіздің оқу үлгеріміңіз. Оқу үлгерім жақсы. Енді біреудің алдында емес, біреудің артында емес, орта деңгейдеміз. Шығармашылық жолдамыз. Қандай мамандықта оқып жатырсыз? Қайталап өтсеңіз. Батыс Қазақстан инновациялық технологиялық университетінде қазақ тілі әдебиет мамандығын 3-ші курс. Бәрекелді. Нағыз осы әдебиеттің өкілі боларлық жолда екенсіз. Дегенмен бір жандардың ақындық өнері болса да, белгілі мамандықты иеленіп, кейін ақындықты хобби ретінде алып, қалаған кезінде жыр жазғысы келеді. Ал бәз біреулер ақындық биіктен көрінуге тырысады. Яғни осы қазақ қоғамында ақын болып қалыптасып, өзіндік орнын қалдырғысы келеді. Сіздің мақсатыңыз қандай? Мен мақсатым, яғни біз болашақта мамандық бойынша да жұмыс жасаймыз. Содан қала берді енді шығармашылық, шығармашылығында бір айтарлықтай жетістікке жетсек, банадай жырларымызды ел оқыса, қазақ балалары жаттап жүрсе, бана сөзің барысында айта кеткендей, бір ауыл түгелдей сен жырын жаттап жүретін болса, ол ақынға зор бақыт. Енді біз енді
азаматтык, адамдык борш деген ол тууган жерден басталат ой. Эң биринчи тууган жер. Яны тууган жердин туун көтөрсөк, яны Касталов ауданынын, Болашак ауылынын бир бетке устар акындарынын бири болсак, атын чыгарсак, былай айтканда сол энди пайдам тийбесе де зыянды тийгизбей кой негизинде. Жаман атым келмесе тууган жерге, отбасыма, атанама дегендей. Отбасыңызда шығармашылыққа жақын жан бар ма? Отбасымда шығармашылыққа жақын жандар бар. Әпкем бар. Мәдени саласында жұмыс жасайды. Қобыз тартады, ән айтады. Атанаңыздан? Атанамда өлең айтатын өнерге жақын ондай жоқ. Бірақ та енді қанымызда бар нәрсе болғасын шығып тұр ғой бәрі де. Нақты арқа таларынан ақын болды деп ешкімді айта алмаймын, бірақ та шығармашылық қабілет отбасыңызда бар, иә? Бар. Бәрекелді. Ендеше Райымбек, қазір шығармашылықтың тағы бір түрі ән. Әсем әуенге кезек берейік, кейін қымбатты көрермен міндетті түрде жолығатын боламыз, біздің сұхбатымыз жалғасатын болады. Сондықтан біздің арнадан ауысып кетпеңіздер.
Ақжайық арнасында ақпараттық сазды Күн Шуақ бағдарламасы өзінің эфирін жалғастырады. Қымбатты көрермен, бізде студияда қонақта жас ақын Райымбек Саматов. Енді Райымбек, жаңа ғана кітабыңыздың артынан оқып қалдым. Бірнеше байқауларға қатысқан екенсіз. Неше тарқатып айтып берсеңіз? Байқаулардың көпшілігі осы мектеп табалдырығында жүргенде болды. Сол уақытта қатыстық. Атап айтатын болсақ, республикалық Ақкөгершін байқауынан поэзия жанры бойынша гран-при иегері атандық. Және де жас қаламгерлер байқауынан бас жүлде иелендік. Халықаралық тұлға Ақсұңқар фестивальдерінен де бірінші орын иелендік. Және де осы университет қабырғасында жыл үздік студенті болдық. Қазталов ауданы бойынша да үздік студент атағын алдық. Енді халықаралық байқау, я Ақсұңқар тұлға жас өспірімдер байқауы. Қандай шарттар болды? Қандай бір ерекше қырыңызбен бірінші тұғырдан көріндіңіз? Яғни біздер тұлға халықаралық фестивалі ол Қарағанды қаласында өтті. 2016 жылы қателеспесем. Ол жерде талаптар біріншіден қандай өлең түсінбедіңіз? Жас айырмашылығына байланысты, өзін шығарманына байланысты. Яғни ол жерде талап бірінші жеке өз туындысын оқу керек болды. Екінші қандай да бір ақынның поэзиясы. Мен өзім жадымнан шығарған «Мен қазақпын» деген өлеңмен және де Абай Құнанбаевтың «Өлсем орным қара жерсіз болмай ма» деген екі өлеңді алып бардым. Ол жерде әр түрлі жерлерден, мына көрші қырғыз елінен де келіп қатысты. Енді бір қызық жағдай болғаны, сол кезде өзімнің өлеңімді жақсы етіп ұмытпай оқып бердім де, Абай Құнанбайұлын өлеңін ұмытып қалдым жартысына келгенде. Қобалжу болды ма, толқу болды ма? Бірақ та соңына келгенде негізі күтпеген жағдай, сол жердегі әділғазы алқалары мен басқалардың екі өлеңіне қарамай, мен сол бір өлеңіме қарап, бағалап бас жүлдені беріп жіберді. Бәрекелді. Енді алдағы уақытта байқауларға қатысу жоспарда бар ғой, иә? Әрине, алдағы уақытта байқауларға қатысу жоспарда бар. Қандай да болсын байқаудан біз қашпаймыз. Шамамыздың келгенше. Керісінше, нағыз қатысатын шағыңыз, иә? Уақыт. Тағы бір хабарлама келді. Сәлеметсіздер ме, құрметті Ақжайық телеарнасы. Бүгінгі қонақта отырған Райымбек ініміздің қаламы ұштала берсін, шығармашылық жолында таусылмас шабыт тілеп, оқырмандарын көп болсын, алаштың айтулы ақыны бол деген тілек айтамыз. Игі тілекпен көрші аға апасы Нұржан Альфия дейді. Міне, игі тілектерін жолдап жатыр, қабыл болсын. Енді біздің хабарымыздың аяқталуына бірер минуттар ғана қалды. Райымбек, сіз жыр оқуға дайындалып отырсыз, иә? Қандай өлеңмен түйіндейміз? Бұна бір оқырманның сауалы бар еді ғой, соңғы уақытта қандай өлеңдер шығарды деген. Сиясы кеппеген өлең, осы бір жұма аралығында шыққан өлең. Яғни біз ауылда жүргенде бір қаланы сағынып, қаланы аңсап сүйтіп жатамыз ғой. Сол уақытта шыққан өлең «Қалаға барсам» деген. Соны оқып берейін. Бәрекелді. «Қалаға барсам, карантин бітсе толықтай, қаланы шарлап, вирустан жүрсем қорықпай, жайыққа барам бірінші сұрап саулығын жайықта қалды, қаншама жырым жолықпай, қалаға барсам, әлемнің кетсе індеті, ашылса екен маскадан толық жер беті, адамға жүктеп жатырған міндет көп сірі, ақынның жырлау қай заманда да міндеті, қалаға барсам, өтесе уақыт қазасын, өмірдің тыныш қайтарса күдік мазасын, жер беті жұрты ұмыта қоймас тәубесін, жазықтылардың берді ғой Құдай жазасын. Қалаға барсам, табиға шықса ақталып, ашылса көзім бақытын танып, бақтанып,
Сулуулук сымбат калмауы керек, эленбей сүйүктүү сәттер санамда калса сакталып, калага барсам, козголса көлүк кайыктар, он менен солду уактым жетти байыптар, оралса экен оралым сенин ажарын өтөлмөй кеткен жайыкка канша айып бар, калага барсам толтурса шаттык даланы вайымсыз күндөр куансын әке ананы ауылда ансап кайтып эмиштей бекинип солуп көнөлүм сагынып жүрмүн калана деген өлөн. Бәрекелді. Расменде тек қана қазақ елін ғана емес, күллі әлемді дүрліктірген осы бір індеттен жылдамырақ құтылуға жаратқан нәсіп етсін деген тілек айтамыз. Әрине, сондай жарқын өмірде, жақсы күндерде жолығайық. Райымбек, сізге шығармашылық табыс тілейміз. Тоқтамаңыз, шаршамаңыз, талмаңыз, тек шабыттың үстінде осындай туындыларды жарыққа шығарып жүре беріңіз. Қысқан сұқа сізден де елге тілек болса, мархабат. Сіздерге де көптен көп алғыс айтам. Осы қасиетті орда, киелі орда, осы Ақжайық арнасын шаңырағында болып, сұхбаттасып жатырған мен үшін үлкен бақыт. Яғни, қазіргі болып жатқан елдегі ахуал, сіздерге де зор алғыс. Мына дәрігерлерге, сонымен қатар ұстаздарға, мына Индетке қарамай өзін міндетін атқарып жатырған, елге көмектесіп жатырған. Енді мен тілегім, карантин мына ахуал тезірек бітіп, бұрынғы өмірге қайтадан оралсақ, ел аман болса, жұрт тыныш болса, біз де өзіміздің өлеңімізді жазып болса, елді қуантып, елді мақтан етіп, жырлап, әнімізге жырымызға қосып, аман есен жүре берейік. Бақтап бізін тек қана күндер. Жақсы, қымбатты көрермен, міне осылайша күн шуақ жұма күнгі шығарылымын тәмамдайды. Алдағы сенбі жексенбі күндері ойдағыдай өтсін. Келесі аптаның алғашқы күнінде кездескенше аман сау болыңыздар.